Аягөз, Шымкент, Жаркент, Сарыөзек және өзге де әскери гарнизондардан келген әскери зейнеткерлердің баспана мәселесін шеше алмай жүргеніне бірнеше жыл өткен. Олардың барлығы дерлік әскери салада 10-20 жыл аралығында қызмет етіп, түрлі себеппен зейнетке шыққандар. Жиналғандар әлі күнге дейін мемлекеттен өтемақы ала алмай жүргеніне наразы. Қанша замминистрдің еді айттым, бүкіл Астанаға барып айттым, кел көріңіздер біздің жағдайымыз қандай жағдайда әскери зейнеткерлер тұр жатқан, ешқайсысы құлақ аспайды, қайда кетіп жатыр ақшалар, біз білмейміз ештеңкені. Сондықтан да міне менің айтатыным, бізге компенсация, өйткені біз қаншама қиын кездерде, қандай қиын кездерде су іштік, мен тағы айтатыным. Адамдарды, азаматтардың құқықтарын сақтамау және тікелей дискриминация министр, қорғаныс министрінің тарапынан болып отырған тікелей дискриминация. Ешқандай алмазуға жататын пәтерлерінің ешқандай документтер, құжаттары да жоқ, құны да жоқ. Өздері барлығын бағаларын жоғары көтеріп тастаған. Өтемақы төлеуді тоқтатқан қорғаныс министрлігі әскери зейнеткерлерге қызметтік баспананы айырбастауды ұсынып отыр. Ондай пәтерлер құны 30 миллион теңгеге дейін барады. Әскери қызметкерлерге ұсынылған кейбір пәтерлер Алматы облысының Іле ауданында орналасқан мына үйлерде. Бұл екі қабатты үйлер 1974 жылы салынған. Министрліктің сайтында әр пәтердің құны 10,5 миллион теңге деп көрсетілген. Ал бұрынғы әскерилер бұл үйлер өте қымбат, әрі ескі, көлемі де отбасымызбен тұруға тарлық етеді дейді. Соңғы жылдары қорғаныс министрлігінің бюджеттен бөлінген миллиардтарды игере алмағанын айтқан адвокат Айман Омарова, ол қаржыға әскери зейнеткерлердің мәселесін шешуге болар еді дейді. Бұрынғы офицерлердің пәтер мәселесіне кіріскен адвокат арнайы штаб құруды жоспарлап отыр. Ал министрлік өкілі бұған дейін тұрғын үй мәселесіне қатысты былай деп жауап берген еді. У нас стоимость жилья, он идет с момента закупа по балансовой стоимости, либо... Біздің ұсынып отырған үйлеріміз балансқа алған сәтте қанша ақша қалдық сол бағамен беріліп жатыр. Кейбір үйлер пәтер құны 29 миллион теңге деп жүр. Олай емес. Қорғаныс министрлігінің сайтына үйлердің тізімімен суретін іліп қойдық. Бұл кісілер содан таңдап алуына болады. У них эти категории свое право есть выбирать. Бүгінде өтемақы ала алмаған әскери зейнеткерлердің кейбірі қайтыс болған. Енді бірін қызметтік баспанадан сот арқылы шығарып жіберген. Қазақстанда әскери қызмет өтілі 10 жылдан артық, 20 жылдан кем 700-дей зейнеткер бар. Олар бұған дейін де бірнеше рет шағым жасаған. Манас Қайыртайұлы, Ринат Фазылбаев, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.